бейнематериалға кезекті береміз, одан кейін жалғастыратын боламыз. Бақыт деген не? Ежелгі грек данышпаны Аристотельдің түсінігімен бақыт деген адамгершілігі мол адамда өмір сүретін жан. Бүгінгі таңда жастарымыз бақытты қалай түсінеді екен? Бірге тамашалайық. Бақыт деген ұғым мысалы атаның қасында, ең сүйікті жандардың қасында, өзіңнің қалаған мамандығыңда сонымен жұмыс істеп, сол өмірдің биік шыңына жетіп, сол бақыт. Бақыт деген ол ата-ананың қасында әр атқан таным арайлы болып, елімізде соғыс болмасын. Бақыт деген менің осы өмір сүріп жүрген ортада, өмір сүріп жүрген өзі бақыт деп ойлаймын. Яғни менің қасында ата-анамның болуы, достарымның болуы, осы универде оқуымның өзі бақыт, яғни денімнің саулығы барлығы мен үшін бақыт деп саналады. Бақыт жайлы айтатын болсақ, бақыт деген ол мысалы анаң болса, әкең болса, ең бақыт сол деп ойлаймын. Екіншіден бақыттың түрлері көп болады. Мысалы өнерің болса, сахнада ән айтып жүрсең, өнеріңді халыққа көрсетіп жүрсең, ол да бір бақыт. Бақыт деген бұл қазір 25 жылды толып отыр тәуелсіздерге. Біріншіден мейрамдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Бақыт деген ол, біз бақыттымыз, Қазақстан еліміз аман, жұртымыз тыныш, өзге елдер сияқты алан сапырандар жоқ. Елбасымыз аман болсын, ата-анам бар, әке-шешем бар, тамағым тоқ, киімім бәрі реттеулі. Жалпы айтқанда, мен бақыттымын, қолаяғым бар, әке-шешем бар. Бақыт деген менің түсінігімше ол үш бөліктен тұрады. Яғни бақыт ол сенің мемлекетің, ол сенің елің және ол сенің бейбітшілігің. Бақытты қалай түсінеміз болғанда, бақыт ол сенің отбасың, яғни әрбір кешкен күнің, әрбір өмір сүрген уақыттарың. Осы біздің қадам басып жүргеніміздің өзі де, тыныштығымыздың өзі де бір бақыт болып саналады. Яғни басымыз ауа аман, бауырымыз бүтін. Міне осының өзі біз үшін бір бақыт деп түсінемін. Бақыт деген армандау. Армандау білудің өзі бір бақыт. Әр адам бақытты болуға лайық. Бақытты бағалай білейік, бақытты өмір сүре білейік. Бақытты болыңыздар. Сіздермен болған мен Меруерт Ақмолдаева және студенттік студия.